кентау қаласына қарасты 15 бес тұрғыны бар қарнаға олында мәдениет үйі жоқ тұрғындар осылай деп арызын жеткізді ал арызын арқалаған ағайының түйткілді мәселесіне ауылдық округтің әкімі қандай жауап берді сондай қасиетті тайғазан жасалған бұл жүрде инфрақұрылым мәселесі толықтай шешілген бе пандемияға байланысты қаншалықты сақтық шарлары қарастырылған аталған сұрақтардың жауабы алдағы бейне сюжетте қарнақ десе түркістанның төрінде тұрған алты ғасырлық тарихы бар тайғазан еске түседі яғни салмағы екі тонна сыйымдылығы үш литрді құрайтын құнды жәдігер дәл осы ауылында жасалған алайда тарихтың тамыры жайылған мекенде қазір бірде бір мәдениет үйі жоқ ауыл тұрғындары мен мәдениет қызметкерлері заман талабына сай мәдениет үйінің жоқтығы туралы арызын айтқанына бірнеше жылдың жүзі болған дегенмен әлі күнге дейін мәселе мардымсыз қалып жатыр мәдениет үй керек біздің ауылға үлкен бір мәдениет үй салынса нұр үстіне нұр болар еді өйткені ауылда өте өнерге қызығушы адамдар көп жас демей үлкен демей бәрі клубқа келеді. жеті жастан жетпіс жасқа дейін осы клубқа тартылады мәдениет үйі біздің қанақта сол бір проблема бар сол мәдениет үйі салынмады үш орындық мәдениет үйге алты жүз миллион теңгеге барлық проекттер жасалынып жайы анықталып қойылған бірақ сол ақша бөлінмей тұр екі жыл болды бөлінмей сол сүріліп келіп жатыр ауыл аймағы 15.000 бес бар ауылда действительно мәдениет үйі жоқ енді жылдан жылға облыс қаралып жатыр ө, шешіліп қалады деген ойдамыз енді оны халық депутат депутаттар мәслихат депутаттары қала әкімшілігі басқалар мәселені қойып неғып жатыр алдағы уақытта шешімі табылады деп сендірген әкімнің сөзінен кейін ауылдағы инфрақұрылым мәселелерін көзбен көріп тұрғындармен тілдестік алайда шалғайдағы ауыл болғанымен тұрғындарға қажетті барлық жағдайлар жасалыпты мәселен асфальт жолдар мен электр бағаналарын жаңарту ісі қолға алынып ауыз су мәселесі де оңтайлы шешімін тапқан ендігі жерде жаяу жүргіншілерге арналған аяу жолдар салу ісі де қарқынды жүргізілуде ауылдық округ әкімінің атқарып жатқан істеріне ауыл тұрғындары былай деп бағасын берді ауылдың жағдайы отличный бәрі Біз ауылымыз әкім айакима... Матмусаев деген бұрыннан өз сапоз директор деген ауыл ауылдың жағдайын түсінетін жігіттің біреуі міне қазір біздің ауылда алты көше щ освещение көріп тұрсызб міне алты көше освещение тартты көше басып жатыр көше мына көшеде жатыр жаман емес ауылға кіріп болды почти почти кіріп болды қосты қазір су өте сондай ақ қарнақ ауылында дендеген дерттің алдын алу шаралары қатаңдатылған мамандардың айтуынша күнделікті сауда нүктелері мен дәріханаларға тексеріс жұмыстарын жүргізіп назардан тыс алға тартты ендігі жерде ауылды көркейтіп гүлдендіруісі әрмен қарай жалға сатын болады мақсат 90 бай мамытов Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі